Саламатсызбы құрметті студенттер, бүгінгі біздің дәрісіміздің тақырыбы зат алмасу жүйесі, белоктардың, майлардың, көмірсулардың алмасуы, тұздар мен судың алмасуы, денедегі судың маңызы, жарысқа байланысты мөлшері, қуаттың және негізгі заттың алмасуы, жас ерекшеліктері. Зат алмасу туралы жалпы түсініктеме. Астың маңыздылығы мен сіңімділігі оның құрамына байланысты. Нанның, ет пен сүттің сіңімділігі мен маңыздылығы олардағы белок, май, көмірсу және витаминдерге байланысты анықталады. Зат алмасу тірі табиғаттың ерекше маңызды және организмнің негізгі қызметі. Жаңадан қабылдаған заттар организмде ұлпалардан, клеткалардың өздеріне бейімделіп заттар жасалады. Бұл ассимиляция, яғни сіңу процесі деп аталады, ал сыртқа шығару диссимиляция процесі деп аталады. Жастарда ассимиляция процестері басым келеді. Үлкен кісілерде, кәрі адамдар диссимиляция процесі керісінше басым болады. Зат алмасу баланың өсіп даму кезінде күшті болады. Бұл адамның жас ерекшелігінің ауқымды бір көрсеткіші. Балаларда ассимиляция басым болғандықтан оларда жаңа зат алмасу процесі де өте қарқынды жүреді. Мына таблицада сіздер метаболизм, анаболизм және катаболизм процестерінің схемасын көріп тұрсыздар. Ондағы жоғары молекулалық органикалық заттар энергетикалық алмасу үрдісінің кезіндегі бөлінетін жалпы АТФ синтез энергетикасынан, содан кейін төменгі молекулалық органикалық және биорганикалық заттарға алмасатындығы көрсетілген. Белоктың алмасуы, жас ерекшеліктері. Азықтың ең құндығы белок. Белок жаңағы құрылыс материалы болып саналады. Әсіресе баланың өсіп даму ерекшелігінде ол жасқа байланысты өзгереді. Қарапайым белоктердің құрамының 4 зат: оттегі, сутек, көмірсу және азот күрделі белоктардан тұрады. Бұлардан басқа күкірт, фосфор, темір заттар болады. Амин қышқылдарының 10% организмнің өзінде өндірілмейді, сондықтан оларды таптырмайтын қышқылдар деді. Бұларға аргинин, триптофан, лицин, изолицин, валин, трианин, лизин, метионин, фенилаланин деген заттар жатады. Өсіп дамып жатқан бала организмінде бұларға қоса 10 қышқыл гистидин аса қажетті. Осыған аталған амин қышқылдар адам организмінде маңызды рөл атқарады. Денедегі белоктың қоры онша көп емес, сондықтан ашуға, баланың өсуіне де мүлде тоқтата алмайды. Пайда болған белоктар, пайдалы заттар организм құрылыс материалына өзгереді. Өмірге арнап жаңа нәресте келгенде оны сүт, табиғат нәресте анасы арқылы сүтті қолданады. Бұл да белок материалы болып саналады. Ана сүтінің құрамында белок, май, қант, минерал заттар, витаминдер бар. Адам организмдегі клеткалардың құрамында көптеген химиялық заттар, олар органикалық және биорганикалық заттар болып екіге бөлінеді. Органикалық заттарға белок, май, көмірсу, гормондар, ферменттер, биорганикалық заттарға су, түрлі минерал тұздар жатады. Дені сау балаға ересек адамның салмағымен салыстырғанда 70 кг массаға жаңағы 45 литр су, 17 кг белок, 10 кг май, 3 кг тұз, 0,8 кг көмірсу қажет. Бірақ дененің химиялық құрамы біркелкі тұрақты болмайды. Организмдегі үнемі болып жатқан синтездеу мен ыдырау қажетті заттар ұдайы үдеріс кезінде өзгеріп тұрады. Әсіресе биологиялық өте күрделі: альбумин, гамма-глобулин, белоктың түрлері, ферменттер, гормондар, иммунды денешіктер жеткілікті мөлшерде болғаны баланың дұрыс өсуіне өте қажетті. Белоктың бала ана сүтіне ғана алады. 3 жастағы бала 75% жануар текті белок қолданса, 25% өсімдік текті белок қолдану қажет. 5 жасар бала үшін бұл өте тең мөлшер болып саналады. Май мен көмірсулардың алмасу, жас ерекшеліктері. Май мен көмірсудың құрамында белоктан гөрі қарапайым. Бұлар химиялық 3 заттан түзіледі: көмірсутегі, оттегі және сутегі. Бұл екеуінің құрылысының бірдей болуы организмге бірі жеткіліксіз болғанда оның орнына екіншісі пайдалануға мүмкіндік береді. Қажет болғанда майдың көмірсудан май оңай түзіледі. Орта есеппен алғанда денедегі майдың 20%, ал көмірсулар 10% шамасында болады. Майдың көбі ұлпасында организм қант қуары болып есептеледі. Май организмде қорғаныс қызметін атқарады. Сонымен қатар жаңағы зат алмасу процесіндерде күрделі механизмдерде өз маңызды рөлін атқарады. Ал көмірсулар энергия қуат көзі болып саналады. Дені сау ересек адамның тамағында 30% май болуы тиіс. Онда адам күніне 100 грамм май жеу қажет. Тамақтың құрамында жануар майы және өсімдіктер майлардың 2-ден 1 қатынасы болуы қажет.
Балалардың майға мұқтаждылығы ересек адамдардан көбірек болады. Жарты жастағы нәрестелерге қажетті қуаттың 90% майдың алмасуынан алынады. Бұл кезде дененің массасының әрбір килограммы 7 грамм тең болады. 2 жаста 3,5, 6 жаста 4,5% құрайды. Май қышқылдары баланың жүйке жүйесінің дамуына аса қажет. Әсіресе нәрестелердің жүйке жүйесінің қалыптасуында, дамуында май қышқылдары маңызды рөл атқарады. Көмірсулар адам организмінде глюкоза, фруктоза, галактоза, лактоза іспетті моносахаридтерге дейін ыдырайды. Глюкозаның мөлшері адам қанында шамамен 0,5% құрайды. Глюкозадан қандағы мөлшері 0,12% болады. Егер 0,12%-тен асып кетсе, артық қан теңден шығаруға бүйрек кіріседі. Мұны глюкозаурия процесі деп атайды. Бұл ауру ұйқы безінің Лангер-Ганс аралшықтарының ішкі секреция қызметі бұзылып, инсулин гормон жетіспегендігін білдіреді. Көмірсудың көбі денеден сол организмге тән бейімделіп қайтадан өндіріледі. Олар клетканың цитоплазмасы мен ядросының құрамына кіреді. Көмірсудың нуклеин қышқылдарының күрделі тізбектері құрамының негізгі бөліктері болып саналады. Өсу барысында балаларда көмірсу қажеттілігі жоғары, себебі ыдырау қарқыны бұл кезде үздіксіз жоғары деңгейде болады. Және жас өспірімдерде көмірсу белок пен майдан өте аз мөлшерде түзіледі, сондықтан оның қоры көп болмағандықтан жылдам жұмсалады. Балаларда қант диабеті де жиі кездеседі. Дене массасының 1 килограммына шыққанда көмірсудің мөлшері 12 грамм құрайды. Су мен тұздардың организмдегі маңызы мен мөлшері. Тұздар адам тамағына қажетті, бірақ олар қуат көзіне жатпайды. Клеткалар мен организмнің сұйық ортасының құрамына кіреді, сөйтіп ішкі ортаның тұрақтылығын, яғни гомеостаз процесінің тепе-теңдігін сақтайды. Олар барлық ұлпаларда, әсіресе сүйекте жеткілікті болуы тиіс. Организмнің ұлпаларының құрамында 3,45 кальций, 1,58% фосфор, 0,65% калий, хлор, магний тұздары болу қажет. Олар қан өндіруге, гормондардың түзілуіне қатысады. Тұздар денедегі осмосты қысымды реттейді. Қанның сілтілі қышқылы реакциясын бір қалыпты сақтауға қатысады. Катализатор қызметін атқарады. Сүйек шеміршек ұлпаларының құрамына кіріп, олардың біріктілігін қамтамасыз етеді. Фосфор мен күкірт мидың құрамына кіреді. Натрий мен калий жүйке жүйесінің қызметінде маңызды рөл атқарады. Молибден, мыс, кобальт өндіру қызметіне қатысады. Иод қалқанша безінің гормоны құрамына кіреді. Фтор тіс ұлпасының, әсіресе эмалінің дұрыс қалыптасуына маңызды рөл атқарады. Жалпы алғанда микроэлементтер зат алмасуды реттейді. Көптеген микроэлементтер белокпен қосылыс ферменттер, гормондар, витаминдердің түзілуінде маңызды рөл атқарады. Балалар организмінің қажетті кейбір элементтерінің мөлшері. 1 жас, 3 жас және ересек адамды алсақ, 1 жаста 1000 грамм кальций керек болса, 10 жаста 1200, ересек адамдарда 4500 құрайды. Ал 1 жастағы балада фосфор 1500 болса, 10 жастағы балада 2000, 17 жастағы балада 2000, ересек адамда 2000 құрайды. Организмнің түрлі үшін маңызды заттардың бірі су, ол организм ішкі ортасын құрап, гомеостаз процесінің ең маңызды рөлін атқарады. Жалпы ер адамның денесінде 61% су болса, әйел адамның 50% судан тұрады. Қуаттың алмасу мен негізгі зат алмасу. Ұлпадағы клеткалардың белок, май, көмірсу оттегінің қатысуымен тотығып ыдырайды, және осы заттар денеге бейімделіп қайтадан өндіріледі. Қоректі заттардың тотығу нәтижесінде бөлініп шығатын қуаттың мөлшері бірдей емес. Белгілі бір қоректі заттың 1 грамм тотыққан шығарып, қуаттың мөлшерін сол заттың калориялық коэффициенті деп атайды. Бұл мөлшер килокалориямен өлшенеді және джоульмен. Яғни 1 килоджоуль тең болады 1887 килокалория. 1 грамм белок 4,1 килокалория болса, ол 17117 килоджоуль құрайды. 1 май 9,3 килокалория болса, 38 килоджоуль құрайды. 1 грамм көмірсу 4,1 килокалория болса, ол 17 килоджоуль құрайды. Ер баланың тәуліктік қуат жұмсау мөлшері қыздардан өте жоғары. Өсуге жұмсалатын қуат мөлшері неғұрлым бала жас болса, соғұрлым жоғары болады. Мысалы, бұл мөлшер азық қуаттың 3 айда 36% құрайды. Денедегі физиологиялық қызметтерге тынымсыз үнемі қуат жұмсалып жатады. Қалыпты жағдайда адам организмінде ең төменгі деңгей зат алмасуы мен қуаттың жұмсалуын негізгі зат алмасу деп атайды. Негізгі зат алмасу кезінде қуат тыныштық жайда тіршілікті сақтайтын жүрек, қан тамырлар, бүйрек, бауыр сияқты мүшелердің үздіксіз қызметі үшін клеткалардың зат алмасуын қамтамасыз етіледі.
Мына таблицада балалардың 1 килограмм массасына жұмсалатын тәуліктік қуаттың мөлшері көрсетілген. 1 жаста 378 килокалория, 15 жаста 1089 килокалория, ересек адам 1447 килокалория жұмсайды. Витаминдер адам организмдегі маңызды рөлі. Витамин латын сөзінен аударғанда өмір, аминдер құрамында азоты бар химиялық заттар деп аударылады. Витаминдер аз мөлшерде кездесетін органикалық заттар, олар тіршілікке өте қажетті. Әсіресе бала организмінің өсіп дамуында маңызды рөл атқарады. Витаминдер латын әрпімен A, B, C, D деп бөлген. Соның ішіндегі А витамин жетіспеушілігі ақшам соқырлыққа жеткізеді. Д витамин жетіспеушілігі рахит ауруын тудырады. Е витамин жетіспеушілігі түсік тудырады әйелдерде. Витаминдердің біразы гормондардың, ферменттердің, биологиялық белсенді заттардың құрамына кіреді. Е, С, П витаминдер клетка мембранасының құрамына кіріп, қорғаныс, яғни антиоксиданттық қызмет атқарады. Мына таблицада сіздер майда еритін, суда еритін және витаминдерге ұқсас синтетикалық заттардың классификациясы көрсетілген. Ұзақ өмір бойы витаминдер адам организмінде маңызды рөл атқарады. Олардың жетіспеушілігі А витаминоз, олардың көп болуы гипервитаминоз деп аталады. Гипервитаминоз процесінде балаларда аллергиялық аурулар жиі туындайды. Органикалық заттардың тәуліктік мөлшері: 1 жаста 42 белок, 14 жаста 63 белок, 16 жаста 70 белок. Майлар: 1 жаста 30, 17 жаста 100, көмірсулар: 1 жаста 55, 17 жаста 380, 16 жаста 420. Балалардың тәулік азығында витаминдер мен амин қышқылдар мол болғанын жақсы. Тәуліктің азықтың барлық мөлшері жасына қарай 2600 грамм шамасында болуы шарт. Піскен ас буы шығып, иіс аңқып, дәмді заттар баланың аппетитін, тағамға тәбетін тудыртады. Балалардың рационалды және балансты тамақтану қажет. Бұл олардың өсу дамуында маңызды процесс, психикалық, физикалық жетілуінде өте маңызды рөл атқарады. Рахмет.